Қазақстан мен Ресейдің омбы облысы арасындағы тауар айналымы 380 миллион доллардан асты. Алдағы уақытта көрші елдің осы облысы мен еліміздің бірқатар өңірі сауда, машина жасау, көлік және ауыл шаруашылығы салаларында өзара тиімді ынтымақтастық орнатпақ. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен омбы облысының губернаторы Александр Бурковтың кездесуінде айтылды. Президент өз сөзінде қазақ халқы көп тұратын шекаралас аймақтың маңызы зор екенін ерекше атап өтті.